Qarnaqtağı mədəniyet üyinin jağdayı müşkül. Eski ғимаратта пайдаланып отырған өнерпаздардың көңілі күпті. Мәдениет үйі деген аты болғандығымен заты жоқ. Қазіргі таңда ауыл жанашырларының ғимаратын паналап жүрген өнерсүйер қауымның басшылық жаңа ғимарат берсе екен деген базынасы бар. Іргесі өткен ғасырда қаланған Шәмші Қалдаяқов атындағы мәдениет сарайының жағдайы адам көргісіз. Пайдалануға жарамай қалған мекеменің ғимараты қазіргі таңда қаңырап тұр. Өнерге шексіз құрметпен қарайтын мәдениет жанашырларының жан айқайын 20 жылдан бері естер белік жоқ деген өнер майталмандары ауыл орталығынан мәдениет үйін салып беруді сұрайды. Қазіргі таңда әкімдіктің акт залы мен мектептің бос тұрған ғимаратын пайдаланып отырған мәдениет қайраткерлері мұнда ешқандай жағдай жоқ екенін жеткізді. Қарнақ ауылында 17 миңнен астам тұрғыны бар үлкен ауылда мәдениет ошағы жоқты өте өкінішті бізде. Қарнақ ауыл әкімінің акт залы алдында бұны клуб деп салынған, бірақ қазіргі заманға біздің талапқа сай келмейді. Үйірме бөлмелері жоқ. 70 орындықтан тұратын кішкентай ғана залдан тұрады. Негізгі талап заманауи үлкен тұрғындар көп ауыл болған үшін 17 мыңнан астам тұрғыны бар ауыл болған үшін үлкен заманауи мәдениет үйі салыну керек. А үйірме бөлмелері жоқ. Біз сахнада барлық үйірмелерін сахнада өтеміз. Үйірме жұмыстарын сахнада өткіземіз. Кабинетте жоқ, бөлмеде жоқ. Залымыз да, үйірме бөлмеміз де, кабинет те осы бір кішкентай 70 орындық залдан тұрады. Мәдениет үйі емес, тап бір қораға кіргендей күй кештік. Сөзіміздің дәлелі өздеріңіз көріп тұрғандай сүреңсіз суық бөлмелер мен тозығы жеткен аспаптар. Тіпті кейбірі істен шығып қолдануға жарамай қалған. Үйімізден жеке музыкалық аспаптарымыздан бөлек көмірмен отын әкеліп жағып, барынша осы жерде дайындалып, гастрольдік сапарға шығамыз деген Иматжан Хамидов жастардың болашағына алаңдаулы. Себебі олардың ауылда айналысатын тіпті әуестенетін ісі жоқ дейді. Таңертең келеміз, от жағамыз, көмірімізді өзіміз әкелеміз, ағашымызды өзіміз әкелеміз. Енді аварийный состояние болып тұр, құлайтын жағдайға жеттік. 89 жылдан бері келген болсам, 89 жылдан бері мен қазір күнге дейін еш жері өзгерген жоқ. Талай рет айттық, ешкімге ештеңе керек емес деп. Бұл ұлт қашан ұлт болады? Оның өнері болса ұлт болады. Өнерсіз ұлт болмайды, айналайындар. Бұл ұлттың өнеріне қашан көзқарасымыз жақсы болады, қашан қараймыз. Мына осы ауылда 4 ансамбль бар. Соның 2 ансамбліне мен өзім жетекшілік жасаймын. Екеуіне жетекшілік жасаймын. Енді 17 мың тұрғыны бар ауылға бірақ штат беріп қойған Нәсиба Жалалова деген істейді. Бір өзі бейшара ары жүгіреді, бері жүгіреді, ештеңе де жоқ. Міне клубтың әкімшілігінің клубына не қыламыз, не дейді, репетиция өткіземіз. Қыстың күні суық, ана ансамбльдер көздері жанып тұр. Кентауымызды шақырады, тек қана қарнаға апарады, басқа жақтан бәр өлі сияқты. Қашан болып келеміз, қашан. Мен айтамын да, көп нәрсенің керек емес, бір кішкентай шағын бір комната беріңіздерші. Жыл болсын, сол жерде балдар өтсінші деп. Ұяламыз балдардың алдында азанды кеп от жаққан, көмір салған ұяламыз. Осы заманда кішкентай балдар айтатын болды. Ағай, мына осындай ғасырда көмір жаққанымыз қалай деп. Мәдениет үйінің құжаттағы негізгі орны 50 соттық болған. Дегенмен қазіргі таңда құжат бойынша 19 соттық деген өнер жанашырлары бұрынғы басшылық бұл жерді сатып жіберген дейді. Жаңа ғимаратты орталықтан көшіріп шалғайға салмақшы деген қызметкерлер мұндай мәдени мекемелер заң бойынша халық көп шоғырланған жерде болуы тиіс дейді. Бұл клубтың жері негізі өзі 50 соттық болған басында. Сосын жолдаш Мәміржан деген әкім мына анау досы болған кезде мына ясын нәрсені мені шығарып бересің деді. Оның 30 сотыққа бір түсірді, оның тағы түсірді. В общем, 19 сотық жерінде қалды. О Қалтай деген председателдің кезінде негізі 33 жыл салынған асар жолымен сол ашаршылықты жеңемін деп осы жерде ойнап күліп билеп сол ашаршылықты жеңген халық салынған клуб бұл. Ешкімнің ақысы жоқ тоған мұнда. Оны енді бұна бозылып, біз 20 жылдан бері жүгірдік, мен де жұмыс істедім. Пайда ешқандай болған жоқ. Ешкімдің. Мына Байбалова деген
Kazırgı zam akım ni gezi de makul vayıp degen kalanın akım onanı korgap tastı dedi. El gün geçe hiç kim korkakın yok. Ona baldar oynaydı şimdi. Ona basıp kabiyetten ölse kim cevap verirdi bugün? Tekelay Duvalesi'nin direktörüge de aytılgan bu söz. Korkadıp. Korkakın yok. Mene jatır. Bir nenge desen kapa buladı yeten olar. Mene endi kazı 19 sot bu yerge kulüp simaydı dedi. Endi berip durgan o aşık aydaladı. Ha, o yakı kim baradı? Negizi medeniyet üyleri aytıp atır koy prezident. Ortalıkta bolu kerek koy. Қазір ескі ғимарат құлауға шақтыр, айналасына тіпті арнайы қоршауда жасалмаған. Жазатайым оқиға орын алса кім жауапты болмақ? Қарнағауының жастарына мәдениет үйі салынса, мұндағы жастардың бос уақытын тиімді өткізер еді. Болашақтың тұтқасы болар жастардың бойына бүгіннен бастап мәдениет пен ұлттық құндылықтарды сіңіру қажет. Мәдениетсіз қоғам жапырақсыз ағаш іспетті. 17 мыңнан астам тұрғыны бар ауыл үшін бір мәдениет үйін соғып беру басшылық үшін ауыр іс емес. Ендігі үміт жаңа басшыда. Индира Есентай, Жансерік Сұлтанбек, Айға қоғамдық телеарнасы.